тілегі тұрақтылық болған елдің тілегі ұлттық армия. Күн тұрғанша тұратын мәңгілік елдің әскерінің бес қаруы сайлан тұруға жет. Әлемде әскері мықты елдердің техникасында жарап тұр. Ресейде «Кобра», ал Америкада «Страйкер». Ал біздің өзімізде «Алан», «Арлан», «Барыс» әскери машиналар. Іске қосылғанына небәрі 5 жыл болған кәсіпорын Орта Азияда теңдесі жоқ әскери көлік құрастыру зауытын айналды. Өндіріс кешені жылына 120 оқ өткізбейтін техника шығара алады. Әрқайсысында 300 аттың күші бар. Осындай сапалы отандық әскери көліктер Қазақстанның қарулы күштерінің әлемдік рейтингте ілгерілеуіне сеп болғанды айта кету керек. Қазір қазақ армиясы пәрмені жағынан 138 елдің арасында 63-ші орында тұр. Ендігі міндет бүгінгі таңда біз жоғары бас қолбасшы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстандағы қару-жарақ өндірісі жөніндегі өнеркәсібі кешенімен өзара іс-қимыл әлеуетін арттыру, сондай-ақ қарулы күштерді цифрландыру жөніндегі қорғаныс министрлігіне берген тапсырмаларын құптаймыз. Қазір жоспарлы түрде жұмыс жасап жатырмыз. Тағы бір айта кетерлік жай, біздің кәсіпорын 72%-ға дейін өнім өндірген жалғыз зауыт. Зауыттағы көлік құрастыру технологиясында шойын металл парақтарын лазермен және сумен кесу, бронды балқыту, шанағына лак бояулар жағу секілді ерекше әдіс тәсілдер қолданылады. Сол жұмыстардың нәтижесінде ел шекарасын күзетіп тұтастығын сақтауда теңдесі жоқ осындай сапалы көліктер жасалып шығады. Кәсіпорын шығарған жақсы бір қуатты көліктің бірі бұл Алан 4-4 арнайы жасаққа арналған әскери машина. Бұның сырты толықтай қапталған, яғни брондалған десек те болады. Ешқандай да оқ өтпейді, сапалы. Ал мынау Барыс 6-6 әскери машинасы. Бұл арнайы жасаққа арналған. Ішіне кіріп көрейік. Қазақтың ауырыстық көкпорысының ішіне ойыстық. Мінеке осылай дәл осылай еңбектеп кіресіз. Бұған отырудың өзі қиынға соқты. Мінеке ішкі жағына мән берсек түрлі бағдарламалар орнатылған. Біз бұны білмейтіндіктен ескәсіне тиіспеуді жөн санап отырмыз. Міне, өте сапалы. Бұндай көлікпен кез келген ұрыста жеңіп шығуға. Және де жауынгерлердің рухын сүрмейді десек те болады. Бұдан бөлек зауытта әскери салада кеңінен танымал «Арлан» бронды әскери көлігі де құрастырылады. Ішіндегі жауынгерлерді кез келген жарылыстан қорғай алатын көлікке қазір сұраныста көп екен. Ішіндес корпусы бар бұл техниканы әскерилер оқ жұтқыш деп атайды. Кәсіпорынның ең үлкен жетістігі деп айтуға болады. Бұл «Барыс» 8-8 жаңа әскери құралы. Бұл бірнеше рет сынақтан өтіп үлгерді. Барлығы сәтті шықты. Кез келген ауыр райына шыдамды. Дәл қазір «Барыс» 8-8 әскери көлігінің ішіндемін. Бұл кез келген климаттық ауыр райына төзімді. Мамандардың айтуы бойынша плюс 50 градус ыстыққа төзімді. Ішінде кондиционер орнатылған. Ал минус 50 градус аязда тіпті бұның іші мұздамайды деседі. Міне, өзімді бір әскери жауынгер ретінде сезініп отырмын. Керемет. Кеттік па? Бұл көліктер тактикалық, техникалық сипаттамалары бойынша әлемде үздік саналатын ресейлік әскери машиналарды басып озады екен. Бір ғана мысал, оқу-жаттығу жиындарының бірінде көршілес ел құрастырған бронды көліктер тереңдігі 30 сантиметр болатын шұңқырлардан қиындықпен өтіп жатқанда, біздің «Арлан» жарты метрлік орды оңай еңсеріпті. Кәсіпорын қазір инновациялық технологияларға ден қойған. Мұнда алыс жақын шетелдерде білімін шыңдаған 200-ге жуық маман көлік құрастырудың жаңа бағыттары бойынша қызмет етіп жатыр. Олардың басты мақсаты өндіріс көлемін арттырып, айбынды әскеріміздің қажеттілігін толығымен қамтамасыз ету. «Барыс», «Арлан», «Алан» Қазақстанда жасалған.